Жапониядағы Фукусима 1 атом электр станциясында резервуарлардың бірінен 100 тоннадан астам жоғары радиоактивті су ағып кетті. Алдын ала болжам бойынша апатқа резервуардың суға мөлшерден тыс толтырылуы себеп болуы мүмкін. Еске сала кетейік, 2011 жылы наурыз айында Фукусима 1 станциясы цунами мен жер сілкінісі салдарынан үлкен зардап шеккен болатын. Бұл атом энергетикасы тарихындағы ең ірі апаттардың бірі болған еді. Сол кезде қауіпті аймақтан 320 мың адамды үдере көшірген болатын.